Саламатсыздар, Хабар 24 арнасында ауырай болжамы. Алдағы тәуліктегі мете құбылыстармен мен Асем Омар таныстырамын. Ал хабарымыздың соңында климат бойынша Париждік келісімге тағы қандай мемлекеттің қолдау білдіргенін айтып беремін. Алдымен 28 қазандағы еліміздегі синоптикалық ахуалға кеңірек тоқталып өтейін. Жалпы алғанда Қазақстан бойынша күздің екінші айы қарама-қайшылыққа толы болды. Кей жерлерде аномальды жылылық байқалса, енді бір өңірлерде қыстың ызғары сезіле бастады. Сонымен сенбіде еліміздің солтүстік өңірлерін суық атмосфералық жүйе басып өтеді. Аспанды бұлт қаптап, аймаққа полярлық ауа ағыны енеді. Көкшетауда қардың қылаулағаны үйреншікті құбылысқа айналғалы қашан, бұл күні де шаһарда қар жауады +2. Қостанайда 1 градус нөлден жоғары, ара тұра ағылпа түседі. Петропавлдағы температуралық көрсеткіш дәл осындай, қар жауып жолдарда көктайғақ болады. Абай болыңыздар. Ел батысында барикалық жүйенің шетінен жылы атмосфералық фронт жылжып өтеді. Соның нәтижесінде күн бұлттанып, аздаған жауын шашын түседі. Ауа температурасы жоғарылайды. Ақтөбеде қар жауады күндіз +1, +3 градус шамасында. Оралда жел тұрып, жаңбыр жауады 8 градус жылы. Атырауда да жауын шашынды 12 градус нөлден жоғары. Ақтауда ауа температурасы +17 градусқа дейін көтеріледі. Қазақстанның кейбір азаматтары республика оңтүстігіне қуана-қуана қоныс аударар еді. Себебі өңірде бұрынғысынша күн шуақты, барометр көрсеткіштері төмендегенімен жауын шашын түспейді. Оңтүстіктен соққан желдің әсерінен ауаның тәуліктік орташа температурасы жоғарылайды. Қызылордада жайма шуақ күндіз сынаппағыны +15 градусты көрсетеді. Шымкентте климаттық ауытқушылық байқалады, мұнда 22 градус жылы. Таразда бұдан 1 градус төмен жаңбыр жаумайды. Талдықорғанда да қыс мезгілі кейінге шегерілгендей әсер қалдырады, күндіз 18 градус нөлден жоғары. Мемлекет шығысы циклонның жылы секторының ықпалында болады. Соның салдарынан аспан түніріп, кей жерлерде жаңбыр сіркіреп өтеді. Өскеменде жел бәсеңдейді, бірақ күн көзін бұлт тұмшалайды, күндіз жаңбыр жауы мүмкін 12 градус нөлден жоғары. Семейде күн ала бұлтты әрі ылғалды 13 градус жылы. Павлодарда күн суытады +6, жауын шашынды. Орталық Қазақстанның басым бөлігі шуақты әрі тымық антициклонның елігінде болады. Тек өңірдің солтүстік аудандарында суық фронталдық бөліктердің салдарынан өткінші жауын жауады. Жезқазғанда күндіз құрғақ әрі желсіз +7. Қарағандыда түнгі қатқақтың салдарынан жолдарда көктайғақ болады. Жағдайды күндізгі жаңбыр ушықтыруы мүмкін, бірақ ауа температурасы +3, +5 градус шамасында болуы көңіл көншітеді. Алматыда күн райы бір қалыпты, күндіз аспан түніріп, артынан шайдай ашылады, жауын шашынсыз. Күндіз 19 градус жылы, түнді +9. Атмосфералық қысым артып, сынаппағанның 692 мм-ne тең болады. Ал Астанада аздап жаңбыр жауады, түнді +1, күндіз 4 градус жылы. Оңтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 10 метрге дейін жетеді. Геомагниттік алаң тұрақсыз. Сонымен климат бойынша Париждік келісімге Никарагуа мемлекеті де қосылды. Өткен аптада республика президенті Даниэль Ортега климаттық өзгерістермен қоршаған ортаға көмір қышқыл газын шығаруды азайту туралы келісімге қол қоятынын мәлімдеді. Ол әлем елдері ғаламшарымызды жойылудан сақтайтын процесті қолдауы тиіс деп есептейді. Аталған пактіге тек ақш пен Сирия мемлекеттері ғана қосылмай отыр. Сіздермен бірге болған Хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын.